Венесуэланың Сьюдад Гуайана қаласында дүкен тонаумен наразылыға акциялары жалғасып жатыр. Халықта ашындырған азық-түлік тапшылығы мен безгек ауруының таралуы. Өткен түні адамдар кемінде 5 супермаркеттің тауарын талапайлап әкеткен. Соған байланысты 20 күдікті тұтқындалды. Жергілікті халық дәрі-дәрмек пен тағам, көгілдір отын мен жүк машиналарының қосалқы бөлшектерін талап етіп бірнеше трассаны жапты. Әлемде мұнай бағасы түскелі Венесуэла өз тарихындағы ең ауыр дағдарысты бастан кешіп жатыр. 2017 жылы мұнда инфляция деңгейі 500%-дан асты. Оппозиция социалистік үкіметті сауатсыз саясатшы айыптап отыр. Ал президент Николас Мадуроның сөзінше, елдегі жағдайды биліктің қарсыластары экономикалық соғыс жүргізуге жүргізе отырып қиындатты.